Аяғы мен қолын кескен Атырау облысында тоқ соққан жігіттің жағдайы туралы не белгілі? Атырау облысында бағана басында жұмыс істеп жүрген 25 жастағы электрикті тоқ соғып, ауыр жарақат алды. Дәрігерлер оның жағдайын аса ауыр деп бағалап отыр. Бұл туралы Араша.kz сайты хабарлайды. Қайғылы оқиға 1 ай бұрын Атырау облысының Көктоғай ауылында болған. Жұмыс барысында тоқ соққан Еламан Сағиевтің денесінің шамамен 5% күйіп, қол-аяғы мен ішкі ағзалары қатты зақымданған. Туыстарының айтуынша, еңбек қауіпсіздігі талаптары толық сақталмаған. Ауа райы қолайсыз болғандықтан апат жиі болады. Сол күні Көктоғайға шақырған. Түстен кейін сапсау кеткен балам ауыр жағдайда ауруханаға түсті. 2 жыл бұрын ғана үйленген еді. Денесін күйік шалған. Нақты жағдайын айтпай отыр, деді жұмысшының анасы Гүлшат Бейсенова. Журналист Жанат Молдашева да бұл жағдайға қатысты пікір білдіріп, зардап шеккен жігітке күрделі ота жасалып, сол жақ қол-аяғы кесілгенін жеткізді. Ел болып, Еламанның амандығын тіледік. Жаңа ғана оған күрделі ота жасалып, сол жақ аяқ-қолы кесілгенін естіп, жүрегім езілді. Бастысы басы аман. Мықты бол, Еламан. Мыңдаған халық сенің тілегіңді тілеп отыр. Күніне 10-даған адам менен сені сұрап мазалайды. Айта кетейін, осыдан 1 ай бұрын Индер ауданында Атырау жарық компаниясында жұмыс жасайтын 25 жастағы электрикті тоқ соғып, өте ауыр халде ауруханаға түсті. Кейін науқасты Астанадағы медициналық орталыққа алып кетті. Ол бағана басында электр желісін жөндеп жатқанда, станциядан біреу тоқты қосып жіберген еді. Қазір осы бойынша тергеу жүріп жатыр, деді журналист Жанат Молдашева. Қадірлі көрермендер, бұл жағдай кез келген қарапайым отбасының басына түсуі мүмкін ауыр қасірет. Жас жігіт күнделікті нәпақасын табу үшін қауіпті салада жұмыс істеп жүріп, бір сәтте тағдыры күрт өзгерген екен. Бұнда ең алдымен еңбек қауіпсіздігі мәселесі ойға оралатыны анық. Электр желісінде жұмыс істеу ойыншық емес. Әр қадамы нақты ережемен бақылауды талап етеді. Жігіттің анасының сөзінен ақ ата-ананың жүрегіндегі күйзелісті сезуге болады. Баласын таңертең сап-сау шығарып салып, кешке ауыр халде көру өте ауыр сынақ. Бұндай сәтте сөзден бұрын адамгершілік пен жауапкершілік керек сияқты. Бұл оқиға қоғамға да ой салуы тиіс шығар. Бір ғана Еламанның тағдыры емес, осы салада жүрген талай жас бар, білесіздер. Талай адамдар бар, олардың да қауіпсіздігін ойлау керек. Тергеу әділ жүргізіліп, кімнің қателігі кеткені анықталуы маңызды. Бірақ ең бастысы алдағы уақытта бұндай жағдай қайталанбауы үшін нақты шаралар қабылданса екен. Қарапайым халық ретінде біз бір отбасының басына түскен ауыртпалықты түсінеміз. Жігіттің амандығын тілейміз және еңбек адамының өмірі әрдайым бірінші орында тұрса дейміз.